Қыздар, келсеңдер де, алсаңдар ше. Мына қарасаңдаршы, әдемі сыпыртқы. Е, қалайсың? Свежий сыпыртқы деген әңгіме бола ма? Жейтін нан ба саған? Е, Сарыағаш апайдың сыпыртқысы ғой, өзіміздің местный. Не ғой, ертең Зүлпәнің туған күнін не береміз? Қой, е. Е, е, сол байқұспен 10 жыл болды ғой подруга болып жүргенімізге. Бір алтын әперіп, жарытып қояйықшы соны. Ақшаң көп па? Алтын әпереді, көтіне күн көрініп отыр. Алтын әперемін деген несі? Сыпыртқыны сатып әперемін. Е, давай ойыншық әпереміз. Е, мынау 30-ға келген қатынға ойыншық әперемін деген қай сатқаның? Е, сен оның үйіңде бар ғой, иә? Куклалармен, қыздармен үйшік үйшік ойнаған көрмегенсің ғой. Жаман ойнайды ғой ол. Қойшы, жарты бас десе, иә. Жаман ойнайды. Точно ма? Точно. Ана екінші этажда Умка деген магазин бар. Ә, сол жаққа барып қайтайық, оптом барлығы. Рая, қарай тұршы, мына жерді сата берсей. Алашқа ақыры келгенсің, осы жерден алып кетейік, иә. Рая, жаппай. Міне, ойыншықтың ата бабасы бар ғой оптом бағада, қарай бер. Зор екен. Қыздар, мыналарың қаншадан? Айттым ғой мен, ол жақта жүретін ойыншық қақса, сол жақта Зүлфан ғой. Кел, Ей, Зүлфан! Алтын әпер. Зүлфан, қалағаныңды ала бер, туған күнге подарок. Бұл жерде Каспи Ред бар, рассрочка бар, еще оптом ғой бұл жерде. Қойшы. Көтеріп кетеміз Умканы. Әпересің бе өзің? Ойбай, ала бер. Болды, Моля, жүрші.